Ал Көкшетауда 5 айлық баласын қаңғыбас әйелге тастап кеткен 5 бүйрек ана қаладағы қонақ үйлердің бірінен табылды. Шақалағын бөгде біреуге аманат етіп, өзі ащы судың соңынан кеткен әйелді тәртіп сақшылары әрең тапқан. Ал түсініктеме алу барысында келіншектің өз баласын қайда тастап кеткенін білмейтіндігі белгілі болды да. Гостиницада бір азаматша табылды әйел адам. Шындыкке салынып, баласын тасап кеткен жерін білмей отыр. Біздің сотрудниктер сол жерге барып, баласын 5 айлық қыз баланы тасап кеткен жерін анықтап, ол баланы Акмолинский детский больницке тапсырып, жаңағы азаматшаға қазір ата-аналық құқығынан айырып материал жинастырып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше арнамыздан Милана Позднякова есімді 5 айлық нәрестені анасы қаңғыбас әйелге тастап кеткенін айтқан болатынбыз. Ал сәбидің шешесінің бұдан өзгеде 3 бірдей кәмелетке толмаған баласы бар екен, бірақ ол аналық құқығынан айырылып, 3 баласын балалар үйіне өткізіп тастапты.